Жахан жаңалықтарымен жалғастырайық. Ақштың барлау қауымдастығы жаңа стратегиясын жариялады. Құрат маңызды деген 6 бағытты қамтиды. Негізінен қазір төнген сын қатерлерге дер кезінде жауап беріп, тиімді әрекет етуге мүмкіндік береді. Ақштың ұлттық барлау директоры Аврил Кейнс жаһанды қауіп-қатерлерді болжау оңай емес екен. Сондықтан барлау құралдарын жаңарту қажеттігін атап өткен. Оның сөзінше соңғы 20 жылда жағдай күрт өзгерді. Ақштың барлау туралы жаңартылған стратегиясында Қытай мен Ресей туралы ұсынымдары бар. Нақтырақ айтқанда, Қытайдың халықаралық тәртіпті өзгертуге ниеті де экономикалық, дипломатиялық, әскери және технологиялық күші де бар. Ол ақыштың жалғыз бәсекелесі делінген. Дегенмен, сонымен қатар әртүрлі көлемдегі субмемлекеттік және мемлекеттік емес субъектілердің халықаралық істерге белсенді араласуы, климаттың өзгеруі, денсаулық қауіпсіздігі және жаңа технологияларды теріс мақсатта пайдалану сияқты мәселелер. Бұл фактор болжануы қиын. Дықтарға әкелуі мүмкін, сондықтан 18 қызметтен тұратын барлау қауымдастығы барлық мүмкіндікті пайдаланады.